балына кетіп қалғаным ше. Bir адам байқамай қалдым, тиіп кетті, шынымен тиіп кетті. Не істеп жатсың сен? Байқамай Көзге қараса, не істеп жатсың? Иттен қорқып кеттім, братан, шынымен мен байқамай қалдым. Көктен қорқасың ба деймін саған? Жоқ, иттен қорқып кеттім да, көктемге қарай жүрмейсіз ба? Қандай көктем саған? Көктемге қарай жолыңыз жүрмейсіз. Көктемге жайшама? Ана көктем жақта бір неде кафеде официантқа жұмысқа кірейін деймін. Негізі қалаға жұмыс істеуге бола келем. Ана жерде квартирада отырып жатырмын ғой. Ол жерге қанша адам ауысып келеді. Қайдан білемін, сен көрші деп ойламадым. Өзіңнен де бар ғой, айтпайсың ба қараңыз, братан, көршімін ғой, кешіріңізді. Ұрмайтын дедіңіз сол кезде? Көрші болған екен, ұрмайтын едім. Ол негізі ұрмауыңыз ше, көршіге байланысты емес сияқты. Ол маңызды болып тұрған жоқ қой қазір. Көрші болғаны маңызды болып тұрған жоқ қой, мен братан. Сіздің мұсылман болғаныңыз маңызды ғой, ұрмау үшін негізі ше. Деп ойлаймын да, тағы бір удар алып кетпейді, бірден ақыл айтып отырсың ба маған? Ассалаумалейкум аға. Уалейкум ассалам. Кешіп қалдым. Қаяқта жүрсің? Мен сені 8-ге шақырдым ғой. Білем аға, ұйықтап қаптың аға. Бүгін ғана кешіктім, бұдан кейін вообще кешікпеймін. Мен уже басқа адам алып қойдым жұмысқа. Енді бір күн бір адам артық етпейді ғой, енді аласаңызшы. Мен басқа ешкім танымаймын аға, сіздерден басқа шынымен. Әңгімен көп емес. Әңгімен доғар, кете бер. Аға, мен шынымен сізден басқа ешкім танымаймын. Мен сіздер алмасаңыз басқа ешкім жұмысқа кіре алмай қалайын деп. Болды, басты қатырма. Басқа адам алып қоямын, сен сияқты жауапсыз адам керек емес маған. Болды, босын кетші бар. Бір қырсықпай алассаң болады сенде. Ха? Біле ал дейді? Ішіне аласыз ба жұмысқа? Жоқ, алмайын дедім ғой мен саған. Алмайсыз ба? Қырсықпай аласасай дедім маған, не? Мынау қалай сөйлейді? Макс Сташинан. Мен анау мұха. Әже, мына кісі сіз шақырып отыр. Мен бұл кісіні танымаймын. Сәл қояды. Ата. Бұл кісі бағанан бері сізді айғайлап шақырамай жатыр. Сен кім боласың, қарағым? Мен сіздерді танымаймын негізі. Просто мына кісінің дауысы шықпай жатқаннан кейін мен көмектесіп жатқанмын сізге. Менің құлағым естімейді. Мен сіздерді танымаймын. Мына кісі дауысы шықпай жатқаннан кейін мен көмектесіп жіберейін деп айтып жатқанмын ғой. Иә. Мариям, бір сәт тыңдашы. Мен өмір бойы тек сені ғана сүйдім. Жаныма бататыны осы деп жатыр. Бұл туралы сөйлестік қой. Мариям, маған бір мүмкіндік берші. Мен сені бұдан кейін ешқашан ренжітпеймін дейді. Мен сен үшін барлығына дайынмын. Қандай еркелігің болсын барлығын көтерем. Атам сәл өзім ойымнан да қосып атым да. Дұрыс, ата бер.
Мен саған айттым ғой. Мен тіпті естімеймін де. Мариям маған сен шыт, махаббат болса барлығын тағдыр өзі реттейді дейді. Емделу керек болса, барып емделем, даусым шығарам деп жатыр. Менің отбасым бар. Басқа еркектің ұрпағын жалғастырғанмын. Атасы шалы бар екен ғой? Шалып, соғақтан қайтыс болып кеткен. Мен де кемпірім бағилық болғанына көп уақыт болды. Мына өмірімде мен тек осы Мариямды ғана риясыз сүйгенмін. Бала кезімде жігітшілік бүлдірген өзім бәрінен жұрдай айырылдым. Енді жоғалтатын бәрін жоғалттым, айырылатын бәрінен айырылдым. Қалған 5 күндік өмірімде бір бақытты сезім жүреді. Әже мүмкін тағы да сәл ойланып көрерсіз, әже. Естіген жұрт не дейді? Мариям, маған жұрты не десе де, о десін, бәрібір. Мариям маған жұрт не десе де, о десін, маған бәрібір. Айырылатын бәрінен айырылдым. Айырылатынның бәрінен айырылдым дейді. Енді қалған 5 күндік өмірімде бақытты сезім жүреді. Енді қалған санаулы ғана өмірімде бақытты сезінгім келеді дейді. Мен ары қарай өздеріңіз әңгімелесе бересіздер, мен араласқан ұят сияқты. Мен саған ғашықпын, сен оны білгейсің, сағынып асықтым, қарсы алып күлгейсің. Саламатсыздар ма? Міне резюмен бәрін алып келдім, жұмысқа тұрайын деген едім сіздерге. Опыт болмаса, біз алмаймыз. Уақыт алмаңызшы. Ассалаумағалейкум. Қалайсыз аға? Сіздерді іздеп келдім ғой. Аға, мен жұмысқа аласыздар ма? Мен любой жұмыс істей беремін ше, әйтеуір қастарыңызда жүріп, әйтеуір бит свет ұстап тұрып болса да ше, мен үйреніп аламын бәрін. Болмаса киноға түсіріңіздерші мен аға, жездухаға ше. Бізде ауылда бәрі көреді жездуханы. Әйтеуір бір жеріне түссем де ше, әйтеуір айтып жүремін ғой деп жатырмын да. Мен анау қызғам негізі сіздер анау 27 серияда төбелесетін жерлер бар ғой ше. Соны кәдімгідей көреміз ғой біз. Қайталап үйде. Дұрыс қой бауырым, бәрі түскісі келеді ше. Әрқайсысын сүре береміз ғой біз ше. Оқу керек та, оқу. Оқимын ғой онда. Сол мамандықты оқу керек. Сен оқығансың ба? Иә, оқығанмын ғой, мектеп бітірдім ғой. Мектепті бәріміз бітірдік қой, жоғарғы оқу білім оқу керек та, актерский, режиссерский дегендер. Сен оқымағансың. Сен оқысаң көретін еді та. Болмаса сен біздің миллион медиа мектеп деген мектебіміз бар. Сол мектепке кел, балаларға айтып қоямын. Мен атынан келесіз, хабарласасыз, мақұл? Жақсы, тамам. Саламатсыздар ма? Сіздерге жұмысшы керек емес па? Жоқ, керек емес. Онда бір жоқ, лаваш бересіңші, бір лаваш бересіңші. Алло? Сәлеметсіз, бұл момын құрмашылығы ма? Иә, мен. Біз сізге Каспий-банктен хабарласып тұрмыз. Бүгін кешке дейін несиеңізді төлемесеңіз, шотыңызды арестке қоямыз. Болды, бүгін төлеймін. Сау болыңыз. Заберите деньги. Соңғы ақша. Жұмыс тауып айлыққа дейін жеткізу керек.
нормально. Ол әкеме қазір анау Lexus 600 заказ беріп қойғам. Енді ақша бар. Ақша не үшін бауырым? Ақша жарату үшін тауып жатырмыз, дұрыс ба? Ал анау 2 бөлмелі пәтерді жеңге бере салдым ғой. Енді өзіммен бірге әкетпеймін ғой. Қой. Дұрыс қой бәрі. В общем, оқуға түсе алмай қалдым да. 11-ден кейін оқытпаймыз деді да, үйдегілер платный. Сөйттім да, үйдегілермен ерегісіп, қырылып, шығып кеттім үйден, қашып кеттім. Қалаға жұмыс істеймін деп. Мен қалаға келіп енді жұмысқа кірейін деген едім. Бір жермен сөйлесіп қойған едім, оған да кешіп қалдым да, алмай қойды жұмысқа. Квартирада енді жалғыз өзім тұрып жатырмын. Соңғы ақшам бар еді, енді айлыққа дейін деп квартираға төлеймін деп жүрген. Ол ақшаны да қазір ұрлап кетті да. Енді түк қалған жоқ та менде. Не жұмыс та жоқ, ақша да жоқ, үй де жоқ, абырой да жоқ. Ауылға барайын десек бет жоқ қайттан. Бет айтпақшы. Қоя тұр. Ма, ұмытып кеттім ғой. Соңғы ақшам қалды мынау ше уже. Ұмытып кеттім ғой. Осы екеуінен басқа еш нәрсем қалған жоқ менің ше. Бауырым, мына екеуін біреу маған берші. Маған берші. Әлде, мен өзіммен бірге квартираң алып кетші. Өзіммен бірге квартираң алып кетші, сенімен бірге тұрайшы. Ой, бауырым, алып кетші мен, ей. Ой, қайда кеттің, ой? Қайда кеттің? Аллаға шүкір деймін да. Ең бастысы аяқ қолым бүтін, денім сау, жұмысқа жарамдымын. Өзім тұрып, өзім жүра аламын деймін да. Малғын! Малғын! Қиял, неге қиялдан дейсің сен? Неге қиялдан дейсің? Өлгің келсе ма сенің? Өлгің келсе өзің ақ өлтіре салған ғой сен, Не? Братан, жібер, конкретно қағылып тұрған мен ғой мына жерде. Еще пешеходтан ағып тұрсың, конкретно мен саған жетпеген шығар, шаман жетпеген шығар, мен саған по-любому ответ қайтара аламын. Заявление жазып болсын, жерден тас алып болсын қайтара аламын. Бірақ мен ештеңе демей осының бәрін Құдайға тапсырсам не болады білесің ба? Кетші, сен Жәбір көрген адам дұғасы қабыл болады. Білесің бе? Көреміз.